сәлеметсіңдер ме оқушылар, әдебиет оқу сабағын бастаймын. 15-ші сабақ, сабағымыздың тақырыбы жақсы деген немене, жаман деген немене. Сабақтың мақсаты тақырыпты мультфильм салыстырасың және қажетті мәліметті алып сызбаға түсіресің. Бірінші тапсырма: сабақ тақырыбының қалай аталып тұрғанына мән бер. Осы сұраққа сен қалай жауап берер едің? Жақсылық пен жамандық ертегісін есіңе түсір. Туған жерде жер болмас, туған елде ел болмас. Ерді намыс өлтіреді, қоянды қамыс өлтіреді. Екінші тапсырма: мақал мәтелдерді түсіндіру. Әр мақалда тегірлі айтылған негізге сәйкес келтір. Жақсылық пен жамандық ертегісін біз екінші сыныпта хрестоматиясына таныс болып қайталайық. Енді біз мақал мәтелдердің мағынасын түсіндіреміз. Туған жерде жер болмас, туған елде ел болмас. Бұл дегеніміз туған жерге деген сүйіспеншілік. Анаңды мекеге үш қайтара апарсаң, қайта арқалап апарсаң да қарызың құтылмайсың. Ананы сыйлау, алтау ала болса ауызға кетеді, түбір-түбір өте келеді. Демек бұл бірлік, ынтымақ, білем деп мақтанба, сенен де білгіш табылар. Мақтаншақтық ерді намыс өлтіреді, қоянды қамыс өлтіреді. Бұл намысшылық туралы мақал мәтел. Үшінші тапсырма: мүмкіндігіне қарай ғаламтордан жақсылық пен жамандық ертегісі бойынша түсірілген мультфильмді көруге болады. Сол мультфильмнен қандай жаман әдеттер мен жақсы әдет қасиеттерді байқадың? Айтып бер. Аталған қазақтың хайуанаттар жайындағы ертегісіндегі екі жігіттің істері әңгімеленеді. Бірінші жігіттің әдеті мен ісіне қамқорлық көрінсе, екінші жігіттің ісі сараңдық, дүниеқорлық, өзімшілдік айқын көрінеді. Ертегінің желісі бойынша жамандық пен жақсылық күресіп, жақсылық жеңіп шығады. Жағымды кейіпкер өзінің мақсатына жетеді, балалар ертегінің көп жақсылығын түсінеді. Төртінші тапсырма: жақсыны сары жұмбыласын жазамыз, ал жаман құлыншылыққа адамның жаман әдеттерін жазамыз. Құрматтық, қамқорлық, адалдық еңбек бұл адамның жақсы қасиеттері. Ал құлыншы жолақтар өзімшілдік, сараңдық, әдеттері. Бесінші тапсырма: сұрақтың әрқайсысын бес мақалмен ауыстырып бер. Жақсы деген немене? Жақсы деген немене? Ұстазының бізі сүйкімді, жақсының сөзі сүйкімді. Ақсаулықтың жағасы бар, жиені жоқ, шын жақсының қажуы бар, кегі жоқ. Ай ортақ, күн ортақ, жақсы ортақ. Биік тауды алыстан көріп түбіне барма. Жақсының атын естіп үйіне барма. Бір қарын майды бір құмалақ жерде. Бір жақсы мақұлды ертеді. Жаман деген немене? Екі жақсы қосылса, айырылысуға қиыспайды. Екі жаман қосылса, кең дүниеге сыйыспайды. Атасы жақсы көргенін айтады, аташы бергенін айтады. Басыңа түскенде жақсы көрмесе, жаман көріп кетер. Жақсы адам қауіп сөйлейді, жаман адам қауіп сөйлейді. Жақсы қартайса жазып қаттай, жаман адам қартайса жаман оттай. Сабағымыз аяқталды, сау болыңыздар.